Ассалаумалейкум. Міне кезекті онлайн қадағалау бойынша бітірген объектіміз. Бұл объектіміз бізде Алматы қаласы, микрорайон Қуат деген жерде орналасқан. Объектті кішігірім таныстырып өтейік. Бер жағымызда бізде 110 литрлік қазан, отпен газбен жұмыс істейді. Бергі шетін әдейі үлкендеу істедік. Ет асқан кезде, ет салған кезде кастрюля анау-мынау қойып жұмыс істеуге ыңғайлы болды. Бер жағымызда барбекю. Ішінде темірі бар арнайы, үлкен кіші істеуіне. Бер жағымызда 40 литрлік қазан. Бұл қазанның іші әлі жанып тұр, оты. Бер жағымызда келетін болсақ, бергі жағымызда бізде столешница. Столешницаның 1/30, 60-ға 1/30. Қамыр жаюға, ет турауға ыңғайлы. Бер жағымызда мойка. Смесителермен. Мына жеріне подоконник сияқты істеп, еніне 18-ға 2. Анау-мынау майда-шүйде зат қойған ыңғайлы болып істелінді. Сұраныс бойынша. Жалпы полный бітуі осылай болды.